Антарктидадағы Ларсен құрлықтық қайраңында пайда болған үлкен жарықшақ ұлғайып барады. Мамандардың айтуынша, аумағы 2 Уэльс пен пара-пар мұздықтың жарылуы жеделдеп келеді. Өткен жылдың аяғында тек 16 шақырым болған сызаттың аумағы үлкейіп 80 шақырымға жеткен. Қалымдар енді 500 метрден асатын жарықшақ тағы 20 шақырымға созылса, мұздық құрлықтан бір жола бөлініп кететінін айтады. Сондай-ақ, мұз құрлықтан аумағы 5000 шаршы шақырым мұздық сынса, Антарктида бедері қайта қалпына келместей өзгереді деп дабыл қағып жатыр. Өйткені құрлықтың түбіндегі мұздық ыдырап, бөлініп, дүние жүзіндегі мұхит суы күрт көтеріледі екен.